Өзгеде жаңалықтар жөнінде, елімізде суррогат аналардың көмегіне жүгінушілердің саны артып келеді. Қомақты қаражат төлеп, құрсағана жалдайтындардың қатарында сәбилі болғысы келетін жанұялар өте көп. Мамандар бұл үрдісті ерлі зайыптылардың арасында бедеуліктің белең алып жатқандығымен түсіндіреді. Ақиқаты бір, сәби туып беру қызметі заңдастырылғалы бері сұраныс күн сайын артып келеді. Бұл туралы келесі бейнематериалда. Өзін Елена деп таныстырған келіншектің жасы 27-де. Екі баласы бар. Тұңғышы мектеп табалдырған аттағаннан кейін отбасында материалды қиыншылықтар басталған. Жалғыз басты ана мұндай шешімнің қаражат қажеттілігінен туындағанын айтады. Жекеменшік емханада барлық медициналық тексерістен сүрінбей өткен Елена екі аптадан кейін суррогат ана ретінде таңдалынып алынған. Денсаулығы мықты деген келіншек екінші мәрте суррогат ана болуға да қарсы емес. Алдымен олар маған түрлі дәрумендер, жемістер әкелді. Менің қал жағдайымды сұрап тұрды. Тіпті дәрігерлермен бірге жүріп, барлық тексерістерден өткенімде де қасымда болды. Мамандардың айтуы бойынша елімізде бөтен әйелдердің көмегімен бала сүйгісі келетіндер көп. Кейбір деректерге сүйенсек, елімізде суррогат ана қызметінің арқасында жылына шамамен 180-200 отбасы сәбилі болады екен. Ғаламтордағы жарнамаларға қарағанда тапсырыспен құрсақ көтеру құны 20-30 мың доллар арасында. Ал суррогат ана болғысы келетіндердің басым бөлігі жасы 30-ға да толмағандар. Біз өз кейіпкерімізден 9 ай 9 күн құрсағында көтеріп, жарық дүниеге әкелген нәрестені бөтен адамдарға бере салуға дәтіңіз жете ме деп сұрадық. Мен қиын емес деп ойлаймын, себебі мен үшін ол жат сәби. Және де туғаннан кейін оны бірден алып кетеді де, мен қолыма өз үлесімді аламын. Әрине келісемін, әйелдің ішкі жан дүниесі алай дүлей болады. Алайда келісімнің аты келісім. Соңғы 2,5 жыл уақыт ішінде облысымызда бұл көмекке жүгіну арқылы 4 отбасы балалы болған. Сәбилі бола алмай жүрген көптеген отбасы үшін суррогат ана жалғыз үміт. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, республика бойынша 200 мыңнан астам ерлі-зайыптылардың балалы болу мүмкіндігі шектеулі. Суррогат аналардың қызметінде 3 шақты тарап болады. Бұл сәбиге зәру ерлі-зайыптылар, баланың генетикалық әкесі, өз клеткасын беретін баланың генетикалық шешесі және баланы өмірге әкелетін әйел. Бұндай қызметке жүгінушілердің де бірнеше өзіндік себептері бар. Екі жақты келісім шартқа отырғандар өз талаптарын қоя алады. Егер де суррогат ана болғысы келетін қыз-келіншектер тұрмыста болса, онда ерінің де рұқсаты қажет. Жалпы мамандардың дені жатырын жалға беретін суррогат аналар туралы айтқанда, бұл шартқа жүгінудің материалдық та, моральдық та тұрғыда ең қымбатқа түсетінін айтады. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.